Бұл деген аса бір немен ішу керек. Қайнатып түнде бұқтырып қоясың дейді. Оны істейсің. Жердің топырағын қарасайшы, қара топырақ, а? Үйде айқай, шу, ұрыс, керіс, арақ, шарап болмау керек. Ол деген бұл кремшілдер. Байламаса да алмай ақ қойыңдар. Қасиеті. Сондай қасиет жойылып кетеді. Драка, мрак, айқай, шу, арақ, шарап болмау керек дейді. Көңілмен шертеді тұр, көңілмен. Әйеліңе де айқайламау керек. Иә, иә. Жаңа сағыздағы ізімнің әкесі ме еді? Сол ішкен ғой ізімнің әкесі. Ой, атын ұмытып қалып тұрғанмын. О, иә. Ізімнің әкесі сағызда. Ізім дейді, танымайды. Ой, атын ұмытып қалыппын, тілім. Ау деген біледі енді. Ұмытып қалдым. Сол кемпірмен ішіп отырған ғой қайнатып. Форточка ашып жүреді деп айтты дейді. Енді айқай болып қалған шығар кемпірмен. Қандағы шай бу болып терезесі шығып кетті дейді. Осыны ішіп отырған ғой тамырдан. Алыныс шығар ол да бірақ Жоқ, енді. бабам айтады, бабам құртады деген ана Ә. Бабам айтып отыр. Бабам айтқандар ғой. Ой, бұл өте сондай дәрі дейді ғой. Бірақ енді емі күшті екен. Мынандай саласың дейді. Бір құманға ана Иә, айтып, ана. Иә. Сосын бұқтырып қоясың дейді, қайнатып, таңертең ішесің дейді. Мынаны өзім алдым. Бір келіп Осы, осы анық мына ғой да? Осы дейді. Бекен біліп отыр айтамын мен. Дәл ғайба айқайлап тұр. Иә. Бекен айтты ғой, салғанда қытыр етіп деген ала алмайды. Тамыр асты кете береді ғой, тамыр ғой. Мен бір екі рет қаздым, бірақ маған кездескен жоқ, ағам келіп кетіп қалды.